саламатсыздар ма біліп жүрмін жазғанбыз. Лайк басамыз. Міне мына жерде жоғары рефинансировать деген бар. Басамыз. Так, 30 мыңнан 6 миллионға дейін алуға болады. Ставка 17%. Одобрение 1 минутта. Мына жерде мысалы сізге енді 1 миллион керек дейік. Міне, так, 1 миллион, мысалы сізге 1 жылға керек дейік. Суман жазасыз қанша керек, қанша айға, 36 айға дейін береді. Так, міне, 104 мың осындай сумма төлейсіз, үстіне қосылатыны. Оформить кредит бассейнс, удостоверение данные инсталляции, я, удостоверение фотографии, она данные инс, мне просто аргумент курса мы имеем, что отказ говорит, удостоверение инсталляции, адрес совпадает эти, аргумент его на телефон номер сообщение говорит, на одобрение говорит, я, так оформить кредит на гарантию медиа, пойти уже. Маған уже отказ беріп тұр. Так, я осындай шығады. Да, нет басасыздар. Бұл де, я нет басыңыздар. Так, я көрдіңіздер маған астында не шығып тұр. Сондықтан, так. Енді ең басы рефинансированың несін оқып кетейік енді условиясын. Я удостоверение личности жарайды. Фотоға түсіресіздер. Автоматически данные толтырып кетеді. Ары қарай телефон номерге сообщение келеді. Сөйтіп сізге робот қарайды бұл жерде, оған ежемесячный доходқа просто 60 мың Қазақстан Республикасының заңы бойынша 60 мың содан төмен болмаса болды. Мына жерде автоматизированный система банка, яғни робот. Оны қалай төлейді десе, терминал арқылы касса 24, юрта, киви арқылы төлеуге болады ежемесячный оплатаны. Датаны өзгертуге болады, комиссия бар. Так, засрочный жапсаңыз комиссия жоқ. Басқа қаладан болады. Третье лицо, нотариалды болады. Залогсыз кез келген банкте рефинансировать болады. Анкета толтырасыздар, пуш уведомлене келеді. Алты миллионға дейін рефинансирование. Содан кейін средства банағыдай банкке бір күн мен үш күннің аралығында ақша аударылады рабочий уақытта. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз.